мәліметтен сөйлеп тұрмыз. 100 жылдық жылнама Қазақ радиосы жаңа маусымға дайындық үстінде. Биыл қара шаңырақта мерейтойы және радио қызметкерлері күні бекітілді. Сондықтан бұл маусым бұрынғыдан өзгерек болуы тиіс. Тәуелсіздіктің 30 жылдық аясында жарыққа шығатын хабарлар, жаңа сазды сауықтық бағдарламалар 40-ден бастап эфирге жол тартады. Мәселен, белгілі радио жүргізушілер Санат Нұрбай мен Мұхтар Тұртайұлы жаңа маусымда жаңа жоба мен тыңдарманды қуантпақ. Таңғы эфирді кешке әкеліп жатырмыз, кешкілік уақытқа, яғни тікелей эфирде сағат 7 мен 9 арасы. Неліктен бұл аралық, енді бұл радиодағы ең бір адамның тыңдалатын уақыты, әсіресе үлкен қалаларда кептелістің болатын уақыты, қазір радионы көбінесе көлікте тыңдайды. Бізде Қазақ радиосының 100 жылдық аясында, бұл 100 жылда Қазақ радиосына көптеген тұлғалар сұхбат берді. Олардың дауыстары біздің Алтын Орда сақтаулы. Енді сол Алтын Ордағы танымал тұлғалардың дауысын алып шығып, тыңдаушыларға беріп, яғни дауыстарын жасырмақшымыз. Енді көптеген тұлғалардың дауыстары бар, соларды жасырып, ойын түрде өткізеді деп отырмыз. Қазақ радиосының аға редакторы Мұхтар Тұртайұлы 2005 жылы радиоға келіпті. Алматыдағы қара шаңырақтың табалдырығын жас маман бабаттап, тау тұлғалардың көзін көріп, ақылын тыңдадық дейді радио жүргізуші. Алтын Орда қандай аға апаларымыз отыратын еді, олардың бәрі бізге түсіндіріп кетті, айтып кетті, Алтын Орда деген не, бұнда қандай қазына жатыр, бұны қалай сақтау керек, өз балаларыңдай мәпелеңдер көзің қарашығындай сақтаңдар, бұл Қазақ радиосының Алтын Орда деген баға жетпес байлық, қазақтың бүкіл болмысы бітімі осы Қазақ радиосының Алтын Орда тұр, осын сақтап қалыңдар деп бізге ескертіп, соны айтып көрсетіп, өз көзімізбен көріп, Алтын Орға кіріп, Алтын Орда деген не екен, бұл қалай сақталады, не бар бұл жерде, қандай дауыстар бар, оны да кіріп тыңдап естіп өстік. Енді қазір сол дүниенің бәрі мына осы алдымыздағы компьютерде тұр деп айтуға болады. Қазақ радиосында ұзақ жылдар бойы қалыптасқан хабарлар бар. Биылғы маусымда бұл бағдарламаларда мазмұндық өзгерістер болады. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған мәдени танымдық, әлеуметтік, спорттық бағдарламалар тыңдарманға ұсынылмақ. Ендеше жаңа маусымды Қазақ радиоларымен қарсы